Кайырлы күн, құрметті менің бизнес әріптестерім, кайырлы күн, құрметті менің оқырмандарым. Мен сіздер менен әдеттегідей жүздескеніме өте қатты қуаныштымын. Сіздерде барлығы жақсы деген ойдамын. Егер сіздерде барлығы жақсы болатын болса, мен әдеттегідей видео түсірілімді жалғастырамын. Мен бүгін видео түсіріліме қозғайтын тақырыбым қай салада болмасын ең үлкен маңызды күшке ие, барлық адамзат баласына керекті нәрсе тәртіп. Қай салада болмасын жетістікке жеткіңіз келсе, онда менің осы видеомды көріп, тіркеліп, өз пікіріңізді қалдыруды ұмытпаңыз. Сіз үшін маңызды деген мен ойдамын. Ең бірінші, қай салада болмасын жетістікке жету үшін бизнес саласында, мейлі традиционный бизнес болсын, сетевой бизнес болсын, ол мұғалімдік болсын, барлық қай мамандықта болмасын үздігі болу үшін ол ең бірінші адамға керек нәрсе ол тәртіп. Біз тәртіпті қалай өз-өзімізге енгіземіз? Сіз бір бөлмеге кіресіз, сіздің мен білем жетістікке жеткіңіз келеді, өміріңізді өзгерткіңіз келеді, сіздің қолыңызда мүмкіндік бар ма? Енді сол мүмкіндікті алып жетістікке жету үшін бір бөлмеге кіресіз. Мен өз-өзіңізге бір дәптерді алып, тәртіпті жазып, өз-өзіңізге орнатасыз. Тәртіп деп отқанымыз ол, яғни азаннан кешке дейінгі сіздің жасайтын жұмыстарыңыздың тізбегі. Сол жұмыстарды тізбекпенен алып, минутын, секундын барлығын жазып, өз-өзіңізді сол нәрсені күнделікті орындауға бағыттау. Тәртіп деп отқанымыз сол. Сіз егер сетевойда болсаңыз, сіз бұлай жасауыңыз керексіз. Мен осы салада жетістікке жетем деп шешімді қабылдап келгеннен кейін өз-өзіңізге тәртіпті орнатасыз. Азанда тұрғаннан бастап кешке дейінгі уақытыңызды әр минутын, әр секундын тәртіпке бағыттап сіз жазасыз. Артық нәрселерден бас тартасыз. Сіз өйткені жетістікке жету үшін келдіңіз. Сіз қаражат табу үшін келдіңіз. Сол үшін артық нәрселерден, керек емес нәрселерден бас тартып, керек нәрселерменен шұғылданып, өз-өзіңізді тәртіпке байлап қойыңыз. Мысалға, тәртіпке байлау деген сөз күнделікті бір нәрсені күнделікті қайталау. Сіз мысалы азанда таңғы сағат 4-те тұрып 6-ға дейін өзіңіздің денсаулығыңызға уақыт бөлем деп жазып қойған болсаңыз, соны күнделікті өзінің уақытында, өзінің сағатында, минутында орындау. Әр сағатта, әр минутта сіз не жаздыңыз дәптерге, соны уақыт сәтінде орындау. Сол өз-өзіңізді тәртіпке бағындыру, өз-өзіңізді тәртіпке келтіру. Бұл тәртіп адам өмірінде өте маңызды рөл атқарады. Сіз өз-өзіңізді тәртіпке бағындырып, күнделікті жұмысыңызды жасап, күнделікті товарооборотыңызды жасайтын болсаңыз, минимум 3 жыл сондай өз-өзіңізге уақытты белгілеп қойсаңыз, мен мына уақытпенен мына уақыттың аралығында мен жетістікке жетуім керек, мен басқа нәрсені білмеймін, мен жетістікке жетуім керек деп сіз қойған болсаңыз, сіз не істедіңіз? Мынау
неге басыңызға сіз тәртіпті орнаттыңыз. Сол тәртіпті орнатып отырып, сол жазылған уақытта әрекет жасап жетістікке жету ең үлкен ол күш. Бауыржан атамыздың сөзі бар ғой, тәртіпке бағынған құл болмайды дейді. Құрметті бизнес әріптестерім, құрметті менің оқырмандарым, қандай нәрсені болмасын, әр уақытыменен, минутыменен, секундыменен орындап отырсаңыз, жазылған нәрселердің барлығын өз-өзіңізді тәртіпке келтірсеңіз, өміріңізді тәртіпке келтірсеңіз, тәртіпке өз-өзіңізді байлап қойсаңыз, мен сізге сенемін, әуелі Алла, сіз міндетті түрде жетістікке жетесіз. Менің осы видеомнан кейін өз-өзіңізді жеке қалып тәртіпке келтіреді деген ойдамын. Мен келесі видеомда сетевой бизнестің жалпы негізгі ережесі, жалпы сауда саласының негізгі формуласы жөнінде айтатын боламын. Ол тақырып барлықтарыңызға қызық болатынына мен кәміл сенемін. Ол үшін осы видеоны өз-өзіңізді тәртіпке келтіріп жасап болғаннан кейін барып, сіз оны көре аласыз. Ол үшін менің видеоларымды жіберіп алмау үшін әдеттегідей тіркеліп, өз пікірлеріңізді қалдырып күтіңіздер. Келесі жолы мен керемет сабақ айтатын боламын. Келесі видеоларда жүздескенше сау, саламатта болыңыздар.